талгамга байланышты әнде, әсіресе айтатын әнде, қазір кинолар көп сынайтып жатыр ғой, кинолар мынау екі тілді дүбара, қазақша мен орыс тілді кинолардың көбейгендігі, осы турасында әндер де көбейіп кетті қазір. Орысша, е қазақша емес, е орысша емес, орта тілде әндердің ішінде боғауыз тілге ыңғайланғанда неше әндер көбейіп кетті. Осыған әрине оқырманның да делебесін қоздырып жын келтіретінде осындай нәрселер ғой, осындайлар экраннан шығады одан кейін. Осындай әнді сахнаға шығып сонша ақша кетіріп кетіргенше, бейнебаян оған түсіргенше ненің несі болды, сонша осығанша жаман нәрсеге сонша дүниеге ақша ортқанша дейді ғой. Осы тұрғыда өнерпаз ретінде сондай әріптестерге пікірлеріңіз. Енді біз қазір сондай бір заманда өмір сүріп жатырмыз да, шектеу жоқ бұған. Әркім қалаған істеп шығарып жатыр. YouTube-қа салып жатыр. Иә. Ол YouTube Қазақстандық емес қой, ол YouTube шетелдікі білесіз. Бұл жерге шығып жатыр. Ал біздің қазір бұл нәрсеге шектеу жоқ. Мүмкін алдағы уақытта шектеу болып бір заңдылықтар болатын болса, мүмкін тиылатын шығар бұл нәрселер. Сондықтан енді мен біреудің шығарған дүниесіне ешқандай мен айта алмаймын, сын айта алмаймын. Шықпаса екен де дей алмаймын. Жауапкершілікті түсіну керек қой, өйткені ар жағында жас балдар отыр тыңдап отыр. Өйткені мен осы салада жүргендіктен, мен осы бір кемеде жүргендіктен, осы өнердегі жүрген бауырларыма ешқайсына жаңа дегендей мынауың дұрыс емес, бұлай жасама деп айтудан аулақпын. Әркім өзінің санасына берсін, ал тыңдарман өз санасына қарап өзінің әншісін тыңдайды.